Енді ел өңірлерінен азгем ақпар. Оңтүстік Қазақстан облысына жарты жылда 53 мыңға жоқ турист барған, 3,5 мыңнан астамы шетелдіктер. Туристер саны биыл 50%-ға көбейіпті. Оңтүстік жауһарларымен танысуға келгендер әуелі Қожа Ахмет Яссауи мен Арыстанбаб кесенелеріне бас сұғады екен. Одан кейін картада көрсетілген 84 нысанды қалау бойынша аралайды. Жыл соңына дейін 7 мыңдай сыр бойылық жұмыспен қамтылады. Қазір нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында өңірдегі 6 кәсіпорында 120 адам оқытылып жатыр. Алдағы уақытта бағдарламаға тағы 11 кәсіпорын қосылады деген жоспар бар. Ақмола облысының Атбасар қаласында көктемгі су тасқынынан зардап шеккен тұрғындарға арналған 11 үйдің іргетасы қаланды. Үйлердің әрқайсысы 45 пәтерлі болады. Алтауы жыл соңына дейін тапсырылады, қалғанының құрылысы келер жылдың көктемінде аяқталады. Жалпы Атбасардағы тасқын салдарынан 400-ден астам отбасы баспанасыз қалған. Қазір олардың 3-тен 1-і жергілікті әкімдік ұсынған жалдамалы пәтерлерде тұрып жатыр. Қалғандары туыстарын паналауда. Батыс Қазақстан облысында жаңа оқу жылына дайындық қызу. 12 білім ошағына күрделі жөндеу жүргізілді. Бұл жұмыстарға жергілікті бюджеттен 1 миллиард 241 миллион теңге бөлінген. Бірер күн бұрын 5 мектептің құрылыс жұмыстары аяқталды. Оқулық сатып алуға облыс қазынасынан 2 миллиард 335 миллион теңге қаралған. Енді оңай бірыңғай көлік картасымен Алматы хайуанаттар бағына да кіруге болады. Кіреберіске арнайы турникет қойылды. Бұған дейін медиум мұз айдыны мен Алматы дельфинария осындай қызмет түрін ұсынған еді. Алматы хайуанаттар бағының билет құны бұрынғысынша қалды. Ересектерге 700, ал 5 жас пен 11 жас аралығындағы балаларға 200 теңгеден.